Биыл Қазақтың маңдай алды ақыны Абайдың туғанына 167 жыл. Бірақ осы уақытқа дейін ойшылдың туған күні әртүрлі тойланып жүр. Ақынның дүниеге келген күні жайлы ғалымдар да түрлі пікірлер айтып келген. Мұхтар Әуезовтің өзі Абай Құнанбаевтың қай күні дүние есігін ашқандық жайлы нақты атап жазбаған. Алайда тарихи мәліметтерге сүйеніп 10 тамызда аталып өтіледі. Бұның өзі нақты емес. 10 тамыз Абай Құнанбаев жайлы Әрхам Ысқақовтың қалдырған деректерінде айтылған. Ал ол ескі санау бойынша есептелген. Жаңаша бұл күн 23 тамыз болуы тиіс. Ол жайлы белгілі абайтанушы Қайым Мұхамедханов бірнеше зерттеулер жүргізіп, дәлелдермен жазған. Сондықтан Семейде Абайдың туған күнін соңғы жылдары жұрт 23 тамызда тойлап жүр. Абай мұражайының қызметкерлері дәлелдерге сүйеніп, ел көлемінде ойшылдың туған күнін осылайша атап өткен жөн деген пікірде. Сондай-ақ жаңадан шығып жатқан әдебиеттерде де осы дата өзгертіліп жазылуы тиіс дейді мамандар. Біз өзге елдердің тарихына қарайтын болсақ, мәселен кейін мынау Толстой болсын, Пушкин болсын, бұлардың әрбір күндері арнайы тарихпен зерттеліп отыр. Әрине бізде көптеген естеліктердің, мынау хаттардың яки болмаса күнделіктердің жазылмауына байланысты, біздің халықтық ерекшелігімізге байланысты әрбір күнді әрине табу оңай болмас. Бірақ сонда да біз Абайдың нақтылы туған күнін бір ғана тоқтамай келуіміз керек.